диодтың өзіне тән қасиеттерін пайдаланып айнымалы тоқты бір бағытта өтетін түзу тоққа айналдыруға болады сондықтан диод тоқты түзетет деп айта аламыз тоқты түзету үшін бір ғана диодты қолданғанда қорытқы тоқ әр импульстер арасында үзілетін айнымалы кернеу импульстарынан тұрады кернеудегі ауытқуларды болдырмау үшін диодқа конденсатор қосылады конденсатор өзінде бір импульс бойы электрлік зарядты сақтап тұрады ол тоқ диодтан өтуін тоқтатқанда разрядталады егер конденсатордың сыйымдылығын дұрыс таңдаса қорытқы кернеудің мәні аз ғана ауытқиды